Ал Таразда баласын көшеге тастап кеткен ана табылды. Өткен жаңалықтарымызда сақылдаған сараязда сабиын пакетке орап, қуысқа қалдырып кеткен безбүйрек ана жайлы айтқан болатынбыз. Шақалақ күннің суығында бірнеше сағат бойы пакеттің ішінде жатқан. Жұрт жағасын ұстатқан жағдайға байланысты тәртіп сақшылары баласына безінген ананы іздеу жұмыстарын жүргізген. Нәтижесінде бұрын тұрмыста болмаған 23 жастағы қала тұрғын анықталды. Өз баласын өлім аузына қалдырған ана еш жерде жұмыс істемейтіні белгілі болды. Жасана баласына безінудің себебін өзімен өмір сүргісі келмейтін адамнан босанғанымен түсіндіреді. Енді әйел 4,5 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін.